Ауғанстан астанасы Кабулдағы халықаралық әуежайда жарылыс болып, 4 адам қаза тапты. Марқұмдардың 3-і шетел азаматы, ал 1-і жергілікті аудармашы. Тағы 6 адам жарақат алған. Лаңкестік әрекетті мотоциклге мінген жанкешті шетелдік компаниясының ғимараты алдында жасаған. Жарылыс салдарынан жақын маңдағы дүкендер мен үйлерге де зақым келді. Қантөгісті талибан экстремистік ұйымы өз мойнына алды. Қазір құрбан болғандар мен жарақат алғандардың азаматтығы анықталуда.